Сәлеметсіздер ме 11 сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін Қазақстан тарихтың 2023 жылғы мемлекеттік емтиханда кездесетін билеттермен алдайтын боламын. Бірінші билетте Қазақстан халқы ассамблеясы қоғамдағы тұрақтылық пен келісімнің сенімді берік іргетасына айналды. Бұл пікірмен қаншалықты келісесіз және өз жауаптарыңызды айтатын боласыздар. Әлемді және дәстүрлі діндер көшбасшыларының съезі өркениеттер сұхбатының жаһандық алаңы ретінде танылды. Үшінші, зар заман ағымы өкілдері көтерген қоғамдық өмірдегі негізгі мәселелерді анықтастыр. Төртінші, Қазақстан нарықтық жүйеге өту жолындағы кездескен қиындықтарды еңсеріп, әлемдік экономиканың белсенді қатысушысына айналды. Бұл пікірмен қаншалықты келісесіз, яғни өз пікіріңізді айтыңыз. Бесінші, 20-шы ғасырдың 20-30 жылдарда Қазақстанда ғалымдар, техника мен жаратылыстану ғылымдарының дамуына зор үлес қосты. Бұл пікірмен келісесіз бе? Алты, көшпелі мал шаруашылығының технологияларын меңгеру арқылы Орталық Азия халықтары әлемдік материалдық мәдениеттің дамуына үлес қосты. Бұл пікірмен келісесіз бе? Жетінші, көшпелілер мен отырықшы арасындағы қарым-қатынастар сыр бойындағы қала мәдениетінің дамуына ықпал етті. Бұл пікірмен келісесіз бе? Сегізінші сұрақ, Қазақ КСР-ның құрылуы мемлекеттілікті қалпына келтірудегі алғашқы қадам. Тоғыз, Андрон тайпаларының материалдық мәдениеті жетістіктері әлемді өркениет дамуына ерекше орын алды. Оныншы, Қазақ халқының этногенезіне моңғол шапқыншылығы түбегейлі өзгерістер әкелді. Он бірінші билет, Қазақ хандығында қоғамдық саяси ойдың қалыптасуында ақын-жыраулардың ең маңызды рөл атқарды. 12-ші билет, Қазақ хандығының құрылуы Қазақстан аумағында тек қана этникалық процестердің заңды нәтижесі. 13. Алаш партиясы Қазақ мемлекеттілігінің қалпына келтірудің мақсат еткен партиялардың бірі болды. 14. Қазақстандағы білім беру жобалары еліміздің бәсекеге қабілеттігін артады. Сіз бұл пікірмен қаншалықты келісесіз? 15. Қазақстанның ұзақ мерзімді стратегиялары сапалы экономикалық дамуға алып келді. Сіз бұл пікірмен қаншалықты келісесіз? 16. Қыпшақ хандығы 11-13 ғасырлардағы Евразияның геосаяси картасына түбегейлі өзгерістер әкелді. 17. Мәдени генетикалық код жаһандану дәуіріндегі ұлттық ерекшеліктерімізді сақтап қалу кепілі. 18. Қазақстан мәдениеті халықаралық ынтымақтастықты дамыту арқылы әлемге танылуда. 19. Жібелет моңғолдардың Орталық Азияны жаулап алуы көшпелілердің әскери әкімшілік басқару жүйесіне үлкен өзгерістер әкелді. 20-шы билет Орта Азия республикаларының ұлттық мемлекеттік шекараларын межелеу қазақ жерлерінің біртұтастығын қалпына келтірді. 21. Орталық Азия халықтарының материалдық және рухани мәдениетіндегі жетістіктердің олардың өркендік дамуының жоғары деңгейіне көрсетті. 22. Билет Орталық Азия халықтарының материалдық мәдениет жетістіктері көшпелі өркениетпен тығыз байланысты дамыды. 23. Орталық Азия ұғымының мағынасы тарихи және географиялық тұрғыдан сипаттаңыз. 24. Сакральды Қазақстан жобасы аясында тарихи мәдени ескерткіштерді анықтап, олардың ерекшеліктерін сипаттаңыздар. 25. Тәуелсіздік алғанынан бастап білім беру жүйесінде ауқымды өзгерістер орын алды. Сіз бұл пікірмен келісесіз бе? 26. Тәуелсіз Қазақстан мәдениетінің әлемдік деңгейге танытудағы зор мүмкіндік берді. 27. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында Қазақстанның жоспарлы экономикадан нарықтық жүйеге көшуі сәтті өтті. 28. Ұлы дала ұғымының тарихи мәдени мәнін сипаттаңыздар. 29. 20-шы ғасырдың 20-30 жылдарда Қазақстанның білім беру жүйесінде оң өзгерістер енгізілді. 30. 20-шы ғасырдың бірінші жартысындағы депортация Қазақстанның демократиялық ахуалына ауқымды өзгерістер әкелді. 31. 20-шы ғасырдың бірінші жартысындағы қазақ зиялылары ұлттық азаттық күрестің жаңа сапалы формасын саяси түрін қалыптастырды. 32. Шежіре қазақ қоғамында ру-тайпалық ұйымдасудың біріктіруші факторы. 33. Шоқан Уәлиханов қазақ халқының ағартушы ғалымы. Сіз бұл пікірмен қаншалықты келісесіз? 34. Этносаралық келісімнің қазақстандық моделі саналандық арқылы бірлік қағидатына негізделген. 35. 6-8 ғасырларда түрік мемлекеттің саяси тарихын сипаттайсыздар. 36. Орта ғасырлық ғұлама Әл-Фарабидің ізгіліктің қаласы туралы ілім негізіндегі қоғамдық саяси идеяларды түсіндіріңіздер. 37. Берілген дерек көзі және тарихи білімімізді пайдаланып, 20-шы ғасырдың екінші жартысындағы Қазақ КСР Ғылым Академиясының ғалымды дамытудағы рөлін түсіндіріңіздер. Қазақ КСР Ғылым Академиясының бөлімдерінің 1946-1956 жылдардағы ғылыми қызметі.
Ғылым академиясының ашылуы Қазақстанның экономикасы, мәдениетін, табиғи ресурстарын зерттеуіне жол ашты. Ғылыми академияның құрамына минералды ресурстар, физика, математикалық ғылымдар, биологиялық және де медициналық ғылымдар, қоғамдық ғылымдар бөлімдері енді. 1956 жылы Қаныш Мұтасатбаевтың басшылығымен Орталық Қазақстанның металлогенді картасы құрастырылды. 1946 жылы Тау-кен институтының негізі қаланды. Қазақстандағы қорғасын мырыш кен орнын зерттеу жоспарланды. Ол көмір мен кен орындарын тиімді пайдалану әдістерін жан-жақты зерттеп, кендіктегі тозаңмен күресу жолдарын да іздеді. Республикада барлық энергетикалық ресурстардың зерттелуі энергетика институты жұмысының басты бағыты болды. Халық шаруашылығын дұрыс электрлендіру деген сұраққа басты назар аударды. 1945 жылы құрылған химиялық ғылымдар институты республикадағы минералды ресурстарды зерттей отырып, металлургия саласына қажетті болған электрохимиялық және алмагандық үдерістерді зерттеді. Институт өнеркәсіптегі мұнай және химия қалдықтарын пайдалану мәселесін қарастырды. Ары қарай 38-ші сұрақ. Берілген деректер мен тарихи біліміңізді қолданып, 19-шы ғасырда қазақтардың дәстүрлі музыка өнерінің дамуын түсіндіріңіз. Қазақ әншілерінің арасында әнді ғажап орындайтын талантты жандар бар. Қазақ халқы өздерінің әндерін өңдеп, көркемдік қасиетін арттырудан жалығып көрген емес. Қазақ әндері бірнеше өзінше бөлек әсем болып келеді. Оның әуенінің ести бастағанына қазақтардың әлде бір өзіндік ғажайып ортасына еніп кеткенде сезінесің. Өзіндік қазақ даласының бірде ыстық ауасын, бірде қазақ жерінің ғажайып сұлу көрінісін көз алдыңда елестегендей. Тіпті дала өсімдіктерінің аңқаған қош иісін сезінгендей боласың. Дала жусанның иісі мұрнынан жарып жібергендей рахат күйге келесің. Келесі 39-шы сұрағымыз. Берілген мақал үзіндісін оқи отырып, халықтың рухани өлу жолындағы тарихи мәдени ескерткіштердің маңызына баға беріңіздер. Әрбір халықтың әрбір өлкенің барынша ортақ қасиетті жерлері болады. Оны сол халықтың әрбір азаматы біледі. Бұл рухани дәстүрдің басты негіздерінің бірі, біз ұланғайыр жер мен аса бай рухани тарихи бар еліміз. Ұлы даланың көз жеткізгісі кең байтақ аумағы тарихта түрлі рөл атқарған. Бірақ осынау рухани географиялық белдеуді мекен еткен халықтың тонының ішкі буындай байланысы ешқашан үзілмеген. Сол тарихымызда осынау көркем рухани қастерлі жерлеріміздің біртұтас желісін бұрын соңды жасаған емеспіз. Мәселе еліміздегі ескерткіштерді, ғимараттар мен көне қалаларды қалпына келтіруге тұрған жоқ. Идеяның түпкі төркіні Ұлытау төркініндегі жәдігерлер кешені, Қожа Ахмет Яссауи мавзолейі, Тараздың ежелгі ескерткіштерінің Бекітті кесенесінің, Алтайдағы көне қорымдар мен Жетісудың киелі мекендері және де басқа да жерлерді өзара сабақтастыра отырып, ұлтжанды біртұтас кешен ретінде орнықтыруды меңзейді. 40-шы сұрақ. Дәстүрлі қазақ қоғамының ру-тайпалық құрылымын сипаттайсыздар. 41. Мәтінді және тарихи білімдерді пайдалана отырып, Қазақстан Республикасының білім және ғылым дамуының мәселелері мен болашағын талдайтын боласыздар. Ғылым және оның басымдықтары. 2011 жылы ақпанда ғылым туралы жаңа заң қабылданды. Заңда жаңа құрылған ғылыми зерттеу институттары қызметінің қағидалары, ғылыми зерттеулер мен қаржыландырудың тетіктері айқындалған. Жаңа заңда ғылыми еңбектің нәтижесін коммерциялауға, ғылыми қызметкерлерді әлеуметтік-экономикалық ынталандыруға көп көңіл бөлді. 42-ші. Жерге отырушы өркениет ошақтары Шаш, Сырдария және Жетісудың негізгі ерекшеліктерін сипаттайсыздар. 43-ті ерте көшпелілер империясы құрған мемлекеттің саяси құрылымын сипаттайсыздар. 44. Инфографиканы және тарихи білімдерді пайдалана отырып, тәуелсіз Қазақстан экономикасын дамытудағы ұзақ мерзімді стратегиялардың рөлін түсіндіресіздер. Яғни бізде Қазақстан 2030 даму стратегиясының ұзақ мерзімді 7 басым бағыт көрсетілген. Бірінші ұлттық қауіпсіздік, екінші ішкі саяси тұрақтылық пен қоғамның қалыптасуы, үшінші шетел инвестициялар мен ішкі жинақталымдарды деңгейдің жоғары, ашық нарықтық экономикаға негізделген экономикалық өсу, энергетика ресурстары, инфрақұрылым әсіресе көлік және байланыс, келесі Қазақстан азаматтарының денсаулығы, білім және әл-ауқаты, жетінші кәсіби мемлекет. 45-ші. Картаны және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Қазақстан аумағында қола дәуірінің археологиялық мәдениет ескерткіштерін түсіндіріңіздер. Яғни бізге қола дәуірінің картасын берген, сіздер осы картаны пайдалана отырып, яғни археологиялық мәдениеттерін табасыздар картадан. Яғни біз астына шартты белгілерін беріп қойған. 46-шы сұрақ бойынша картаны және тарихи білімдеріңізді
пайдалана отырып, Ұлы Жібек жолының Қазақстан аумағындағы сауда қатынастарының дамуына тигізген әсерін түсіндіресіздер. Яғни сіздер карта берген, осы картаның ішінде сауда қатынастарының дамуына тигізген әсері қандай? Яғни керуен жолдарына жарты белгілер тұр. Яғни сіздер осы картаны пайдалана отырып, сұраққа жауап іздейсіздер. 47. Картаны және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Ұлы Жібек жолының Қазақстанда бағыттарын атап, әлеуметтік-экономикалық маңызын түсіндіресіздер. Яғни сіздерге карта берген Ұлы Жібек жолының осы картаны пайдалана отырып, сұраққа жауап бересіздер. Келесі 48. 20-шы ғасырдың 20-40-шы жылдарында білім мен ғылымның дамуын сипаттайсыздар. 49-да 20-шы ғасырдың 20-40-шы жылдарында Қазақстанда полиэтникалық қоғамды қалыптастыру үрдісін сипаттайсыздар. 50-ші сызбаны және тарихи білімдерді пайдалана отырып, дәстүрлі қазақ қоғамындағы әлеуметтік топтардың қызметін түсіндіресіздер. Яғни қазақ қоғамы ақсүйектерге төре қожа, қазақ қоғамында тархан, жырау, қарасүйек, ру қоғамдары, би батырлары, бай мырзалар, ер азаматтар, жатақтар, ал кірмелерге төлеңгіттер, құлдар жатады. 51-ші сұрақ. Қазақ ұлттық зиялыларының алаш автономиясы құру жолында қоғамдық саяси рөлін сипаттайсыздар. Қазақ халқының қолданбалы өнерінің ерекшеліктерін сипаттайсыздар. 53-ші. Қазақ хандығы дәуіріндегі әлеуметтік топтардың саяси құқықтық ерекшеліктерін сипаттайсыздар. 54-ші сұрақта Қазақ хандығы кезеңінде дәстүрлі қазақ қоғамының әлеуметтік құрылымын сипаттайсыздар. 55-ші. Қазақ хандығының құрылуында Ақ орданың тарихи маңызы артайсыздар. 56-та қазақ этногенезінің негізгі кезеңдерін сипаттау. 57. Қазақстан аумағындағы шаруашылықтардың қалыптасуына әсер еткен табиғи географиялық факторларды анықтайсыздар. 58. Қазақстан аумағында ерте көшпелі мемлекеттің сипаттауын. 59. Қола дәуірінде беғазар мен мәдениетінің ерекшеліктерін сипаттайсыздар. 60-та мақала үзіндісі мен тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, ерте көшпелілер өркениеттің әлемдік тарихи процестерінің барысына тигізген әсерін талдаңыздар. Атқа міну мәдениеті, яғни еліміздің солтүстік өңіріндегі энолит дәуірінде тиесілі Ботай қонысында жүргізілген қазба жұмыстарының жылқының тұңғыш рет қазіргі Қазақстан аумағындағы қолға үйретілгенін дәлелдеді. Жылқының қолға үйрету арқылы біздің бабаларымыз өз дәуірінде адам айтқысыз үстемдікке ие болды. Ал жаһандық ауқымды алсақ, шаруашылық пен әскери саладағы теңсіздік революцияға жол ашты. Жылқының қолға үйрету атқа міну мәдениетінің де негізінен қалады. Бес қаруын аса асынған салт атты көшпелілер империяларда тарих сахнасынан шыққан дәуірдің символына айналды. Автокөл қозғалғыштарының қуаты әлемге дейін аттың күшімен өлшенеді. Бұл дәстүр жер жүзінде салт аттылар үстемдік құрған ұлы дәуірге деген құрметтің белгісі. Бабаларымыз шапқан аттың үстінен садақ атуды барынша жетілдірді. Соған байланысты қарудың құрылымы да өзгеріп күрделі ыңғайлы әрі қуатты бола түсті. 61-ші сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, зар заман ақындарының қоғамдық саяси идеяларын түсіндіріңіздер. Зар заман ағымы қазақ қоғамы ойы әдебиеті тарихында күрделі бір кезең ұлт мүддесінің жоқтаушысы болған зар заман ағымының ақындары өлең толғауларында біріншіден кең байтақ қазақ даласында экономика және де деп идеологиялық жағынан толық меңгеру үшін неше түрлі шара амалдары жүргізген отарлау саясатын әшкереленіп соңы халықтың санасына жеткізіліп қоғамдық ой дәрежесіне көтеруге ұмтылды. Жер тағдыры ел тағдыры екендігі жете пайымдаған ақын жыраулар қоныстандыру саясатының зардаптары нәтижелері тек халықты күйзеліс пен кедейлікке ғана емес сонымен бірге жердің тозып халықтың ішкі рухының тірегі болған тілі мен діні әдет ғұрпы салт санасы аяқ асты болғандығын өз шығармаларында дер кезінде көтерді. 62-ші сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып Алтын Орда мемлекеттің Еуразия кеңістігіндегі саяси экономиялық үдерістерге ықпалын түсіндіріңіздер. Өзбек ханның тұсында Алтын Орда орта ғасырлық аса ірі мемлекеттердің біріне айналды. Өзбек ханды құрған бүкіл 30 жыл бойы билік еткізгенін өз қолына беріп ұстап, бағыншылардың дербестікке талпынуы ниеттерін аяусыз басып тастап отырды. Жошы ұрпақтарының көп санды ұлыстарындағы хандадалар, оның ішінде Көк Орданың билеушілеріне де Өзбек ханның талаптарына да екі айтқызбай орындап жүрді. Оның қолында 300 мыңға дейін жауынгер болды. 14-ші ғасырдың 20-шы жылдарында Алтын Орданың Литваға жасаған бірнеше шапқыншылық жорықтары литвалықтардың шығысқа жылжуын уақытша тоқтатып тастады. 63-ші сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, ерте көшпелілердің өркениеттерінің әлемдік үдерістеріне тигізген әсерін түсіндіріңіздер. Көшпелілердің ұлы қоныс аударуы.
Батысқа бет алған ғұндар жол бойындағы халықтарды да қосыла көшуге мәжбүр еді. Сөйтіп ғұндардың көші Еуразия даласында этникалық құрамы әртүрлі көшпелі тайпалардың Орталық Азиядан Қазақстан аумағына басып батысқа қарай жылжып әлемді қоныс аударуды тудырды. Ғұндардың батысқа қарай көшуінің екінші легі жыл санауымыздағы екінші ғасырдан басталды. Қоныс аудару кезеңінде кейбір тайпалар ғұндармен одақтаса, енді бірі қуғын көрді. Ғұндардың бұл көші-қон үдерісі Қазақстан және Орталық Азияның жайлаған халықтарға біртұтас қозғау салып, қоныс аудару 300 жылдай жүргізді. Еуропаға жеткен ғұндар Шығыс Рим империясын талқандап, қазіргі Венгрия жеріне Батыс ғұн империясын құрды. 64-ші сұрағымыз мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, Қазақ хандығының құрылуының алғышарттары мен себептерін талдаңыздар. Қазақ хандығының құрылу тарихы, яғни Қазақ мемлекеті шығу тегі, өмір сүру салты, мәдениеті жағына ұқсас түркі тілдес тайпаларының бірігуі нәтижесінде құрылды. Қазақ халқы мемлекеттің дамуында Ақорда, Моғолстан, Әбілхайыр хандығы, Ноғай ордасының құрылуы маңызды кезең болды. Қазақ хандығының құрылуы 15-ші ғасырдың 2-ші жартысында құлдырауы бастан кешірген екі мемлекет Әбілхайыр хандығы мен Моғолстанның ішкі саяси жағдаймен байланысты болды. Қазақ мемлекеттігінің құрылуы Керей мен Жәнібектің сұлтандардың есімдерімен байланысты. Олардың жаңа хандардың іргесін бірікту жолында күресі рулық ақсүйек қауымдықта қатардағы көшпелілер мен егіншілердің де мүдделерінің сәйкес келді. Олар халықты дербес мемлекет құруға ұмтылмас болды. 65-ші сұрақ. Мәтінді және тарихи білімдеріңізді пайдалана отырып, қазақ халқының дәстүрлі дүниетанымын түсіндіріңіздер. Яғни біз ұлы жүйек туралы айтылған, ұлы жүйек жолындағы діндер, түркілердің негізгі сенімі тәңірлік дін аруаққа табыну болды. Саяхатшы Вильгельм Рубрук түркі жұртын аралаған кезінде олар өздерінің тәңірге табанғандығы және де рухани мәні ретінде түсінгенін атап көрсеткен. 66-шы. Хандықтың, яғни бізде қазақ ханының құрылуындағы әсер еткен тарихи процестер. Яғни Ақорда бұл Қазақ хандығы 14-15 ғасырда шығыс дәшті қыпшақтың аумағы мен оған көршілес аймақтардың саяси құрылым бір дамының заңды қорытындысы болып саналады. Яғни 13-15 ғасырларда шығыс дәшті қыпшақтың аумағында мемлекеттік құрылымдар Алтын Орда, Ақорда, Ноғай Ордасы, Әбілхайыр хандығы, Моғолстан мемлекеттері бір мезгілде өмір сүреді немесе бірінің орнына бірі келіп, олар орта ғасырдағы Қазақстанның саяси картасын өзгертті. 67, яғни алтын киімді ерте көшпелілер. Саскев замандағы адам баласы үшін өте маңызды кезең болды бұл. Яғни 8-7 ғасырларға дейін әлемнің қай өлкесі болмасын өз бетінше бейтарап дамып келсе осы уақытқа басып күрт өзгерістер басталғанын сезінеміз. 2030 стратегиясы туралы айтылған. 3 ұзақ мерзімді басылымдылық. Қазақ рулары туралы айтылған 69-сы, яғни бізде кіші жүз, орта ұлы жүз туралы. 70-ші сұрақты қазақ жүздерінің құрылуы туралы. 71-ден Қазақстан Республикасының нарықтық өзгерістер туралы. 72-ден түрік қағидатының құрылуы. Оқушылар сіздерге осы берген мәтінді оқисыздар да өз білімдеріңізді қосып, толықтырып сұрақтарға жауап бересіздер. Алаш орталықтарының ерлігі 73-ші сұрақ. 74-те 20-ші ғасырдың бірінші жартысында қазақтың мәдениеті. 75 орта ғасырлық ғалымдардың Қазақстан ғылымының дамуына қосқан үлесін сипаттайсыздар. 76-та орта ғасырлық ғұламалар Әл-Фараби жүз баласы ұлағын Махмуд Қашари Қожа Ахмет Яссауи көтерген қоғамдық саяси идеялар. 77 орталық Азия өркениеттерінің тарихи туралы сақтаған жазба деректер. 78 отырықшылар мен көшпелілердің арасында шаруашылық және сауда қарым-қатынас. 79-да суреттер мен тарихи білімдерді пайдалана отырып қазақ халқының тіршіліктің қамтамасыз ету. Яғни берілген осы төрт суретке қарап отырып сіздер қазақ халқының тіршілікте қамтамасыз ету жүйесінде қолымен яғни кәсіпшіліктің рөлін талдайсыздар. Яғни бұл қазақ халқының жағы әшекей бұйымдары. Яғни суретті пайдалана отырып сіздер осы Қазақстан мәдениетінің даму жүйесін талдайсыздар. Келесі ғұндардың әскерленген мемлекет туралы мәтін берілген осыны оқып өз білімдеріңізді толтырасыздар. Болашақ бағдарламасы 83-те тәуелсіз алғаннан кейінгі Қазақстанның көші-қон саясаты туралы айтасыңдар. 84-те
Yani berilgen kese arqalı Qazaqstanın etnikal üdestürü tüsündürüsü. Sesinbese berilgen kesteni paylanıp əlümetik qurulumu, yani Qazaq xanlığında əlümetik toplardı aytatın bolsa, yani xizmetleri qanday. 86-da Ұлы даланың ерте көшпелердің мәдениеттерін атап, олардың ерекшеліктерін сипаттайсыздар. 87-де 20-шы ғасырдың 20-40-шы жылдарда Қазақстанда индустрияның барысын сипаттайсыздар. 88-де 20-шы ғасырдың 2-ші жартысында қазақ әдебиетінің жетістіктерін, 89-да 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасырда қазақ халқының моноэтникалық құрамын да өзгертті. 90-да 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басында Қазақстандағы мектеп үлгілерін анықтап, олардың ерекшеліктерін сипаттайсыздар. Оқушылар, мен сіздерге 90 билеттің сұрақтарын талдадым. Келесі видеода осы билеттердің жауаптарын айтатын боламын. Әрине, олардың барлығын бөліп-бөліп салатын боламын. Сіздерге пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіңіздер, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.